Өзге ақпар. Бүгін Атамұра кітапханасы сериясының қатары поэзия жанрының тағы бір басылымымен толықты. Ол Абай атындағы мемлекеттік сыйлықтың және түрк әлемінің түркі бірлігі әдеби сыйлығының лауреаты. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері белгілі ақын ғалым Жайлыбайдың жалғыз қарағаятты жыр жинағы. Қазақ поэзиясында өзіндік орны бар қаламгердің бұл кітабына кейінгі жылдарда жазылған өлеңдері мен поэмалары топтастырылған. Бұл кітаптың ерекшелігі, бұнда жаңа өлеңдермен қатар, менің бұрын айналымда болған өлеңдерім де бар, поэмаларым бар. Сол өте бір ғажайып редакторлықпен, мына Атамұра кітапханасы болғаннан кейін, сонша бір талғаммен дайындады жігіттер, өзім қаттырза болдым. Сондықтан бұл енді оқылатын кітап болады деп ойлаймын. Ақын өлеңдерінде өмір, тағдыр, табиғат тылсымдары өзара астасып жатады. Жыр жинағындағы лирикалық ішкі иірімдерімен қоса философиялық ой түйуі оқырман көңілінен шығатын анық. Сиясы кетпеген жаңа басылымның тұсаукесер рәсіміне қазақтың танымал ақын жазушылары мен құрметті меймандар қатысты. Жалпы ол кісінің бұдан да бұрын көптеген кітаптары бар. Мен ойлаймын, бұл кітапта өзі қарақты көкірегі ояу жастардың, оқырмандардың көңілінен шығатын сөзсіз. Біз негізінен үш бағытта кітап шығарамыз. Біріншісі Атамұра кітапханасы деген серия. Бұда қазір 200-ге жуық қазақтың ең таңдаулы ақын жазушыларының кітабы. Олар Абайдан, Ұлы Мұхтар әуезовтерден басталып, бүгінгі міне төрде отырған көзі тірі классиктерімізбен жалғасын табады.